Перуде жаңа президент Педро Пабло Кучинский ресми түрде қызметіне кірісті. Ол халыққа салықты азайтып, жемқорлыққа қарсы күресуге, сондай-ақ бай мен кедейдің арасындағы айырмашылықты қысқартып, білім алудың қолжетімді қылуға уәде берген. Кучинский бұған дейін министрлер кабинетінің басшысы, экономика министрі болған, сондай-ақ орталық банкты басқарған саясаткер. Айта кетейік, Перуде маусым айының басында өткен президент сайлауының екінші кезеңінде Кучинский 50%-дан астам дауыс жинаған еді.